сәлем достар, бүгін сіздермен осындай дәмді, күн ыстықта шөлді қандыратын мохитоның рецебімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге ыдысымызға жалбызды, туралған апельсин, лайм салып, және осындай дайын сироп бар, мохито деген. Содан құйсаңыздар болады, дәмі ерекше болады. Соны құйып, газдалған суды құясыздар. Өздеріңіздің нелеріңізге қарай құясыздар, таңдауларыңызға қарай қандай құйсаңыздар да болады. Міне осындай мохито деген дүкендерде сатылады. Осыны құйып жасадым. Сіздер де жасап көріңіздер. Дәмі ерекше, дәмді, үй жағдайында жасалған осындай мохитоның рецебін қабыл алыңыздар. 1 литр газдалған суға осындай 150 мл сироп кетеді, орта есеппен қарағанда. Жасап өздеріңіздің дәміне қарай құйсаңыздар да болады. Одан азырақ құйсаңыздар да болады. Газдалған суды құйғаннан кейін өсіп сәл араластырып жібересіздер. Содан кейін үстіне мұз қоссаңыздар, тоже жақсы болады. Салқын болады. Мен мұз қосып жібердім. Қатты салқындатып ішкенге дәмді. Жасап көріңіздер. Балаларыңызға ұнайтынына сенімдімін. Міне осындай үй жағдайындағы мохитомыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Жасап көріңіздер. Міндетті түрде сіздерге ұнайды. Дәмі ерекше шығады. Рецебім ұнаған болса, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.